Ассалаумағалейкум достар, сіздермен Қытайдан сәлемдеме арнасы. Бүгін бізде кезекті сәлемдемелер келіп қалған екен. Ал бісміллә деп басынан бастап ашып көрейік. Мына жақта қалай айтса болады, мәңгілік оттық немесе мәңгілік алау деп айтуға болады. Бұның бағасы 253 теңге тұрады. Ішінде басқа ештеңе жоқ. Мінекей, ешқандай бұны орайтындай ештеңе керек емес, өйткені темірден жасалған. Мінекей, мына жерде ішінде менімше май құйылу керек. Ал мына жаққа қоя тұрып көрейік бісміллә деп. Шоқ шығып тұр, бірақ жанбай жатыр. Неге? Өйткені мына жерде мына жіп, менің түсінігім бойынша майлану керек. Мынаның іші майға толып тұрады. Сол майға басып алып, отпен бір шаққан кезде шоқ шығып, от жану керек. Жалпы май құйып көрем, кейін қалай болатын тағы да тексере жатармыз. Жалпы өз бағасына лайықты. Бұның төрт бұрыш түрі де бар. Мындай домалақ түрін мен өзім ыңғайлы, кіртке асып жүруге ыңғайлы деп көрдім. Тауға шыққанда, немесе бір демалыстарға шыққан кезде таптырмас осындай бір дүние. Өте әдемі, маған өзіме ұнады. Ал ары қарай жалғастырайық. Келесі екі сәлемдеме бұл. Мына біреуін алып қоя тұрайық. Бұл екі сәлемдеме біреуі 529 теңге тұрады, екіншісі 173 теңге тұрады. Бұл сәлемдемелер Google картон деп айтады, немесе үшті көзілдірік. Басқа ештеңе жоқ. Мен мынандай жіпті қосалқы өзім сатып алған болатын. Негізі ішінде сыйлық ретінде салып жіберген екен. Ештеңе етпес, көре жатармыз. Ал енді бұл нәрсені мен өзім құрастырып көрмедім, бірақ та қазір бісміллә деп бастап көрейік. Келесі сәлемдеме осының мынадай бір жібі, бірақ та мына жерде қалай байлау керек екенін түсіне алмадым. Тек бір мынандай ғана резинке. Көре жатармыз. Келесі сәлемдеме 173 теңге тұрады. Бұл сәлемдеме осы Google картонның жібі, резинкесі болу керек. Şimdi ештеңе жоқ. Жалпы суретін ұмытып қалдым. Қалай орналастыру керек екенін қазір көре жатармыз. Түсінбей отырмын қалай жабыстыру керек екенін. Бұны мүмкін кейінде көре жатармыз. Жалпы бүгінге осы. Жалпы бұл Google картонды мен не үшін алдым? Google картонды үшті форматта көру үшін алдым. VR бокс алайын деп ойлағам, бірақ оның бағасы қымбат болғасын, осыны алып көрейін
бұл дұрыс нәрсе ма немесе бұрыс нәрсе ма жалпы сынап көретін боламыз. Сосын егер ұнап жатса, негізі VR бокс алам. Өйткені мына Google картонның кемшіліктері өте көп. Біріншіден, мына жерде линзаны өз көзімізге келтіріп ала алмаймыз. Өйткені әркімнің көзінің орналасуы әртүрлі болғасын. Мүмкін маған қазір дұрыс болмауы мүмкін. VR бокста өзінің реттегіш мына жағында құралдары бар. Өзіңіздің көзіңізге ыңғайлап реттей аласыз. Екіншіден, бұл картон бұны күтіп жоғарыда ұстап жүру керек үнемі. Қазірдің өзіне келген пошта қызметкерлерінің кішкене қателіктерімен мына жерде мынандай ақаулар болған. Бұл мен майыстырған жоқпын. Жаңа видеоның басында көрсетем деп ұмытып кетіппін. Міне мынандай майысқан жерлер бар. Картон майысты. Ертең бұл 1-2 рет қолданғаннан кейін жарамай қалады. Үшіншіден, бұл бетке ыңғайлы тұрмайды. Өйткені мына жердің бәрі картон батып кетеді. Одан да VR бокс дұрыс деп ойлаймын. Бірақ та бұл нәрсені қаншалықты ұзақ пайдаланамыз. Мүмкін 1-2 рет көргесін қызығы болмай қалатын шығар. Сол себептен осы Google картонды алып отырмын. Егер ұнап жатса, келесекте VR боксты алатын боламыз. Ал бүгінге осымен тәмам. Келесі кездескенше сау болыңыздар.